Ағажай Алтайдың таулы сілемдері Еуразия табиғаты ландшафтындағы інжу маржандардың бірі. Сан ғасырлар бойы Алтай халқы қазандай қайнаған көшпенділер империясының алтын бесігі болды. Өздіксіз жүрген миграция ағымдары қазіргі Ресей, Қытай, Моңғолия мен Қазақстанды мекендеп жатқан көп ұлтты ұлыстардың құрамын қалыптастырды. Алтай сан қырлы, сан сырлы. Қытай Алтайы, Моңғол Алтайы, Орыс Алтайы, Қазақ Алтайы, Өр Алтай, Кенді Алтай. Осы атаулардың барлығы сан құбылған көріністің бір жарқылы іспетті тау сілемдерінің кеңістігінде тоғысып жатыр. Осындай мәдениеттің үйлесімділігі Алтайды мекендеп жатқан халықтардың әдет ғұрпы ғалымдардың қашанда қызығушылығын тудырып, назарын аудартып келеді. 2013 жылы Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің зерттеуші ғалымдары үлкен Алтай аумағындағы бірнеше аймақтарды аралап шықты. Зерттеушілердің сапар бағытында ұстанған мақсаттары халық жадында сақталынған тарихты бағамдау, халық біліміндегі күнделікті және мәдени машықтардың ұрпақтан ұрпаққа үздіксіз берілу ағымын зерделеу еді. Экспедиция Қытай Алтайын, Шығыс Қазақстанның таулы аймақтарын аралап шықты. Экспедиция құрамына тарихшылар, филологтар, этнографтар, сондай-ақ студенттер қатынасты. Бұл фильм мемлекеттер тарихының парақтарынан жұлынып алынса да, халық жадында жатталып қалынған, ұлыстар қоғамын алтын арқаудай бір-бірімен жымдастыра байланыстырған, санада сайрап тұрған тарихты сөйлетуге арналған. Ұжымдық жады дегенді қалай түсінеміз? Дәстүрдің алтын арқауының құдіреті неде? Біз осы сұрақтарды сапарымыз барысында табиғат ананың емшегін еміп, қарапайым ғана күнделікті өмір сүріп жатқан адамдарға қойған едік. Біздің көкейіміздегі осы түйін философ Николай Бердяевтің 20-шы ғасыр басында айтқан сөздерімен ұласқандай болды. Ол мәдениет бабалар құдіретімен, әпсаналармен, дәстүрлермен байланысты. Ол тұнып тұрған қасиетті символика, оның өн бойында рухани шындықтың біліктілігі тоғысқан. Қандай да болмасын мәдениет, тіпті материалдық мәдениет, ол рухтың мәдениеті. Кез келген мәдениеттің рухани негізі болады. Бұл табиғат алпауыттарына төтеп беретін рухтың шығармашылық жұмысының нәтижесі. Әрбір этностың этникалық ерекшеліктерін ашатын кілт сияқты өзіндік мәйегі болады. Мәдени код, мәйек. Санадағы бәзбір ұстанымдардың кешенін құрайтын образдар жиынтығынан тұрады. Бұл сана қойнауында жатқан нәрсе айтылған сөзбен анықталған түйсіктен емес, халықтың мінез құлқы мен жүрісінен тұрысынан көрінеді. Ұлттың мәдени мәйегі оның сезімталдылығын айғақтайды, ұлттың психологиясы мен жадынан сыр шертеді. Біздің баянымыз Қытай Алтайындағы, біз жүріп өткен Алтай округындағы Іле Қазақ автономиялық облысынан бастау алады. Бұнда біз орта жүздің белді тайпалары Найман, Керей, уақыттардың күнделікті өмір тіршілігімен таныстық. Қытайдағы қазақтардың саны шамамен 1,300,000 адамды құрайды. Қазақ тарихында айтулы рөл атқарған Алтайдағы соңғы көшпенді империяның өкілдері жоңғарлар еді. Жоңғар хандығының құлауы тек Еуразияның саяси картасына ғана емес, Ресей мен Қытайдың империшілдік саясатына жаңа ағымдар ала келді. Қытай мен Ресей империяларының шалғайындағы қазақтардың көшпенді қоғамы халықаралық байланыстарға жіті араласып, бұрынғы жоңғырлар жерін иемденуде және осы арқылы мәдени қарым-қатынастарды орнатуға елеулі әсер етті.
Таулы Алтайдың батыс Моңғолияның кабинеттен емденген жерлеріндегі орыс, моңғол, қытай мәдениеттерінің арасын ала, қым қуат қоныстанған қазақтар осы мәдениеттерді бекіте түсті. Алтай аймағының әкімшілік орталығы Алтай қаласында біз қазақ мәдениеті мұражайына ат басын тіредік. Қазақ мәдениет орталығы Алтай қаласының ортасын ала аймақтың маңызды шаралары, кездесулері мен концерттері өткізілетін мәдениет үйімен іргелес орналасқан екен. Ғимараттың және қазақ мәдениеті орталығының техникалық жабдықталуы округтің мемлекеттік бюджетінен бұларға қомақы қаржы бөлініп тұрғанынан хабар берді. Мұражай көрмелерінде тарихи көріністер байқалмаса да, этнографиялық және археологиялық экспозициялардан құралған екен. Археологиялық жәдігерліктерді Алтай округінен табылған қазба жұмыстарының материалдары құрайды. Оның ішінде ерекше көзге түсетіні Алтайдағы қола дәуір адамдары жасаған ежелгі шаңғы. Мұражайды аралатушы қызметкердің айтуынша, адамзат тарихындағы шаңғы ең алғаш осы Алтайда пайда болған. Сондықтан да бұл көненің көзі өзге ешбір жерде кездеспейтін ең басты жергілікті тарихи жәдігерлік болып табылады. Көптеген археологиялық артефактілер көшпенділердің материалдық мәдениетінен жатады. Оларды негізінен көшпенділердің тұрмыс заттары мен әскери қару-жарақтары құрайды. Мұражаймен танысу барысында бізге қазақ археологиясы неше ғасырлар бойы Жоңғария территориясын мекендеген, кейіннен Қытай Алтайының құрамдас бөлігіне айналған моңғолдардың археологиясынан алшақ қалдырғандай әсер қалдырды. Мұражай көріністерінің мазмұнды тұстары қазақ ұлтшылдығынан емес, керісінше оның түркі-моңғол ұлтаралық мәдени мұрасынан ада қалып қалғандай әсер берді. Қытайдағы қазақтардың археологияның және оны меңгерудің әдіс-тәсілі де осы мәдени біртұтастықтан сырт қалған сияқты. Шыңғысхан империясының тарихы, оның қазақтың әлеуметтік көшпенді жүйесінен алар негізгі орны қазақ этникалық тарихының санасынан сырт қалғандай. Мұражайда қазақ тарихын экспозициялау жобасына мемлекеттің тікелей араласқаны біз осы мұражайды қарап жүрген кезде сезіліп тұрды. Қазақ мәдени орталығы мұражайының қойылымдары материалдық мәдениеттің көлемді тұстарынан сыр шертеді. Олар шаруашылық, музыкалық аспаптар, қару-жарақ, қазақ үйі, киім-кешек және күнделікті тұрмыста қолданылған заттар. Сонымен қатар киіз үйдің жалпы формасының осындай болуындағы себеп батыс солтүстік жартышардағы боран ағысы бар екен. Осы боран ағысынан ғылыми пайдаланған. Бұл боран ағысы келіп, кереге соғылып, оғы арқылы қайтып шаңыраққа келіп, шаңырақтан кіріп, қайтып мына немеден шығады екен, есіктен. Сол кезде киіз үй құламайды. Әдетте шығысқа қарап өлшемді тігілген киіз үй боран ағысына құламайды екен, әдетте боран соққан кезде. Осы Алтай өңірін. Енді әзіргі мына белленіп тұрған, төрде отырған керейдің шалы. Керейдің киім киісі үлгісі негізделген. Енді отырған апамыз, ана ұршы киіп отырған апамыз, керейдің ападарын негізделген. Өйткені ана шылауыш, сол кезде керей шылауышты негізделген. Енді мына ортада жатқан осы Алтай қоңырайуы. Алтай қоңырайуының терісі. Енді ананы маяуза деп қояды екен, ана оң жақта жатқан нәрсе, сол кезде ападарымыз астына салып отырады. Енді мына сырмақ. Біздің осы Жұңқа халық республикасы мемлекет құрылғанына 60 жыл болған. Одан кейін реформа жасап, даму сыртқы есік ашқалы 30 жыл болған. Партиямыз құрылғандығына 90 жыл болған, Жұңқа халық партиясы құрылған. Осын бар сіңдіріп бір қазақ апамыз жасаған. Мына ұзындығы 30 метр. Бұл реформаның 30 жылдығына. Мына ортадағы мына шаршыдар, мына оюлар 90.
бұл партия құрылғанның 90 жылдығы деп негіздеткен. Жалпы мынадардың квадраты 60 шаршы квадрат метр. Бұл мемлекет құрылғанның 60 жылдығы деп 3 жыл уақыт жұмсап тіккен екен. Жәдігерлік көріністердің барлығы негізгі ұлттан ерекшеленіп тұратын қазақтардың көшпенді мәдениетінен сыр шертеді. Қазақтың көшпенді өмір салты барлық көрмелерді қамтиды және мал шаруашылығына негізделгенін айғақтайды. Алайда бұл қазақ өмір көрінісінің бір жұрнағы ғана. Мемлекеттің ұзын қолы көшпенді қазақтардың өмірі мен мәдениетінен бүлкілдеп тұрған тарихтың тірі тамырларын алып тастаған. Мәселен, халықаралық сауда, басқа да қоғамдармен болған сыртқы байланыстар мен мәдени қарым-қатынастар, тәңіршілдік, ислам формасындағы рухани дүниелер, адат пен шариат, қазақ қоғамын үйлестіріп отырған әлеуметтік иерархия, диаспораның рухани көсемдері туралы мәліметтер көріністен сырт қалған. Мұражайды аралап, көріністерін бағамдау барысында Қытай қазақтарының әлеуметтік тарихын одан ары зерттеуге негіз болатын көптеген сұрақтар біздің көкейімізге ұялай берді. Ақтаңдақтар көмкеріп, орны ойсырап қалған тарихымыздан қаншама парақтар аяусыз жұлынып қалды. Ал оның орнын толтыруда алдымызда әлі де иіне мен құдық қазғандай қыруар жұмыстар атқарылуы тиіс. Мұражайдан кейінгі қазақ диаспорасы зиялыларымен өткізген кездесулер жергілікті қазақ қауымдастығының өмір тіршілігін тануымызға, сондай ақ ол үшін өте көп құнды ақпараттарды алуымызға зор мүмкіндік туғызды. Сұхбаттарымыз Алтай округіндегі қазақ жастарын тәрбиелеудің негіздерін түйсінуімізге зор мүмкіндік туғызды. Халықтың руханилығы отбасындағы бала тәрбиесімен ғана емес, мектеп қабырғасындағы педагогикалық шығармашылықтан да бастау алары дау туғызбайды. Қазақтың салт-дәстүрі мен әдет-ғұрыптары туралы білім көздері қазақтардың этникалық даралануының негіздерін нығайтады. Бұл аспекті этникалық мәдениетке ұдайы қолдау көрсетудің негізінде дамиды. Музыкада, халық қол өнерінде, әдебиетте, театр өнерінде үндестік табады. Кездесу барысында жергілікті тұрғындар бізге білім жүйесінің жазу дәстүрі мен әдебиетпен, фольклормен, өлкетану мен этнографиямен тығыз байланысты екенін біршама баяндап беруге тырысты. Біздің алдымызда қазақ балаларының этникалық даралығын дамыту үшін этникалық мәдениеттен сусындатқан қазақтың білім беру жүйесінің сан қырын жан-жақты зерттеу мүмкіндіктерінің шексіз көкжиегі көтеріліп келе жатқанын айтуымыз керек. Алтай қаласындағы нөмірі 1-ші мектептің директоры Қуан Қажы Ахметұлы округтағы мектептің тәрбие жұмыстары туралы баяндап берді. 600-дің үстінде қазақ президенттері жоғары оқу орындарына аттанады. Бұл жақтағы енді жағдайымыз жақсы. Бізде сабақ үш жүйеде болады. Мемлекет сабағы, жерлік сабақ, мектеп сабағы деп. Қазақ ұлтының таңдаулы дәстүрі деп қоямыз біз. Ұлттық мәдениеті, салт-санасы бұл алдыменен отбасы тәрбиесінде жүріледі. Ата-аналар бірінші мұғалімі болып. Одан қалса бастауыш, орталау мектепте жүріледі. Мектепте арнаулы дәстүр тәрбиесі деген қимыл болады бізде. Осы дәстүрде жалпы жұңқа ұлттарының дәстүр тәрбиесі. Оның кейін алдымен өз ұлтының дәстүрін білу керек бала. Салт-санасын, дәстүрін сіздер айтып отырған. Осы жағында недәуір жақсы. Енді оның кейін бұны бізде мектепте қазір балалар өзінің қоғамдағы мамандығы бар адамдардан, ұстаз, мұғалімдерден жетекші ұстап, қазақтың мына дәстүрін, салтын, мәдениетін зерттеу қимылдарын алып барады. Бұл енді бірталай жыл болып қалды. Бұл жағында жақсы. Біз соны мектеп сабағы деп жүргіземіз бұны. Осы біздің мектеп қазір сол мектеп қазақтың мына салт дәстүрін, мәдениетін негіз еткен мына Шинжан көлеміндегі 20 осындай түрлі үлгіде дамыған мектеп құрудағы бір түйінді мектеп, 20 мектептің бірі. Біздің мектептің ұраны беталсыз қазақтың мәдениетін, дәстүрін жалғастыратын
осындай бір мектеп етіп құрып шықпақшы. Бізден шыққан балдар қазақтың мәдениетін, салтын, санасын, дәстүрін білуді негіз етеді. Бұны енді мемлекеттің бір мына зерттеу объектісі орталықтың мына Пекиннен оқу ағарту министрлігінен шыққан. Оны автономияны қолдаған, соны бізге берген, біз осыны жүргізіп жатырмыз енді балдарға. Бізден шыққан балдар қай жерге барса да дүниенің өзінің қазақ екенін, қазақтың тамаша салты, дәстүрі. Оның кейін қазақ ұлтында қандай моральдық өлшемдер де бар дегенді біліп шығады. Кез келген қоғамның өмірінде екі бағыт бар. Олар мемлекеттік және әлеуметтік өмір тынысы. Олар бір-бірімен етене байланысып, бірін-бірі толықтырып жатады. Тарих адамдардың басынан кешкен, олардың өмірін елеулі өзгерістерге ұшыратқан жағдайларды ғана есепке алады. Бейбіт өмір мен тұрақты ағымдағы халық өмірі тарихтың осындай қырағы көзінен тыс қалып жататыны заңдылық сияқты. Күнделікті өмірді тарих таспасына, оқулыққа, фильмге тізбектей беру мүмкіндігі жоқ екені белгілі. Бұндай тұрақтылық қоғамның өмір ағысына тән. Толықси аққан өмір өзенде күнделікті бейғам тұрмыс пен тіршілік іс-әрекеттер өтіп жатады. Бұлар халық өмірінің негізі. Баяу аққан өмір ағысында салт-дәстүрлер жалғасын тауып, ұрпақты ұрпаққа алмастырады. Осылардың барлығы адамзат қоғамының бір тұтас тәнін қалыптастырады. Осындай сезімтал аяда адамдар өздерінің ұжымдық жадысының ойдым-ойдым тарихын қалыптастырады. Нақты өмірлерінде күнделікті бастан кешіретін машықтары олардың ішкі рухани жан дүниесінің көрінісі болып табылады. Олардың барлығы ел ішіндегі қонақжайлық дәстүрінде, халық білімінде, ою өрнектерде, қол өнерінде, ғұрыптарда, дін мен кітаптарда және музыкада келесі ұрпаққа жеткізу үшін жіпке тізіліп, көздің қарашығындай сақталынған. Қытайдың қазіргі экономикалық жағдайында қазақтың қол өнері Қытайдың жергілікті ұлттық брендтерімен бәсекелестікке түсуде. Бұл халық кәсіпкершілігінің жаңа тұрғыдан дамуынан көрініс береді. Мәселен, қазақтың әр саладағы өнер туындылары тек жекелеген цехтармен шектелініп қалмай, үлкен кәсіби кооперацияларға шоғырлана бастаған. Өнерді дамыту тарих қойнауында туындаған көшпенді өмірдің шығармашылық мұрасы ретінде қасиетті білімді ұрпаққа жеткізе білуді көздеу талабынан туындайды. Қазақ символикасының маталар бетінде айшықталуы көп ұлттық Қытайдың ішкі және сыртқы сауда орталарында, сондай-ақ туристік сауда саласында да қазақи мәдениеттің жаршысы қызметін атқарады. Қазақи ұлтжандылығы аясында қазақтарды зерттеуге бағытталған осындай аспектінің келешегі зор. Бұл бәсекелестікке бейім жобалардың бірі. Ол заманауи мәдени және әлеуметтік антропологияның, экономикалық саясаттанудың, қала әлеуметтануының тұрғысынан берер нәтижесі мол, іргелі ғылыми бағыттар екені шүбәсіз. Экономикалық стратегия ретінде қазақтардың кәсіпті жаңаша үлгілеуі, қазақтың қала тұрғыны ретінде қалыптасуы туралы әлеуметтік стратегиядағы өзгерістері жөніндегі, сондай-ақ олардың демографиясы мен күнделікті өмір турасындағы тың зерттеулерге негіз болатыны күмән туғызбайды. Алтайдағы қазақ диаспорасы тамырын тереңге тартқан. Оның құрамына қазақтың ірі-ірі тайпалары, одақтары, наймандар, керейлер мен уақтары ұйыған. Олардың барлығы қазақтың бір тұтас әдет ғұрыптары. Ақындар айтысы, бәйге, қазақша күрес, саятшылық өнері, Наурыз тойы сияқты өнер бастауларының маңына шоғырланған.
жыл сайын округ немесе облыс көлемінде өткізіліп тұратын қазақтың мерекелік ғұрыптық машықтары этностарды біріктіруші, халық өнері мен білімін ұрпаққа жеткізуші, дәстүрді жаңғыртушы рөлін атқарып отырады. Бұл аспектіде қазақ социумының, оның ұлттық даралығының, басқа этностармен қарым-қатынасының, мемлекет аралық келіссөздерінің институционалдық негіздерін зерттеу қажет. Жалпы енді салт-серілік дәстүр қазақ руханиятының ерекше бір жинақы, әрі соншалық өз дәуірінде өте бір күшті рол атқарған маңызды бір дәстүр деп есептеймін. Бұл дәстүр енді дәуірдің, қоғамның, заң түзімнің, тағы басқа да осы сияқты жағдайлардың өзгеруіне, жаңалануына байланысты кейін келе біртіндеп тұйыққа тірелді, өзгерді десе де осы ұлттық рухты өзінің жүрегіне ұялатқан, бойына жинаған бір бөлім сал серілер бертіңгі дәуірге дейін қоғамның осы бір үлкен толқынына, осы бір замандық ауқымға қарсы жүзе отырып, бұл дәстүрді жалғастыруға құлшынды, күресе білді. Демек, мен шығармамда міне осы сал-серілердің соңғы бір тұяғын, оның өзі сәйкес келмейтін, өзінің табиғатына үйлеспейтін, рухани жан дүниесіне сай келе бермейтін ортадағы алуан түрлі жағдайларын бейнелеуге құлшындым. Қытайдағы қазақтар мемлекеттік деңгейдегі қазақ тіліндегі телекөрілімдер, үздіксіз басылымдар, кітап шығару сияқты маңызды ақпараттық құралдарға ие. Қазақ мәдениетінің ақпараттық кеңістігі Қытайдың ішкі және сыртқы жағдайының легінде жүре отыра, өздерінің мәдени автономиялығын сақтау барысындағы шараларын рухани құндылықтарды сараптай отыра үйлестіреді. Қазақ бұқаралық ақпарат құралдары диаспораға іштей ықпал етумен қатар сыртқы саяси өзгерістерді ескере отырып та елеулі әсер етіп отырады. Диаспораның мәдени жобаларында Алтай қазақтарының аймақтық даралануы негізінде Қытайдағы қазақтардың бірлік идеясы ту етіп тігілген. Алтай қазақтың алтын бесігі іспетті. Ол жаңа тарих толқынындағы қазақтың келешегіне жарқын болашақ сілтейтін құтты мекен. Алтайдағы ағайындарымызбен қоштаса тұрып, ғылыми зерттеуді тарихтың алпауыт толқындарының тегеуіріне төтеп беріп, үздіксіз дамыған қазақ мәдениетінің құдіреттілігін зерттеуге бағыттасақ екен деген тілек айтқымыз келеді. Керемет, айырлыға келмейтін адамдарға дамал жоған шара жоға. Шара жоған болды, ары қошын. Біздіңше тек қазақ этнографиясымен шектеліп қалмауымыз керек. Керісінше, қазақ диаспорасының ішінде тылсым жатқан, бірақ кемелдене толықсыған, жаңа заманға қарай көз тастаған заманауи үрдістерін зерттеуді қолға алуымыз ләзім. Қытайға дейін және қайта ұзын ырғасы 2000 шақырым жолы жүріп қайтқан біз тағы да жолға жиналдық. Екінші экспедиция 2013 жылдың тамыз айында Шығыс Қазақстанның таулы аймақтарына, Алтайдың оңтүстік батысына жүргізілді. Біз облысымыздың Зырян, Қатонқарағай, Күршім және Зайсан аудандарында болып қайттық. Бұл туризмнің қауіпті түрін таңдайтын саяхатшылардың арасында танымал аймақ. Бұнда олар Алтайдың табиғатын тамашалап, балық аулап, демалу үшін келеді. Экспедициямыздың мақсаты болса, бізді басқа жолға бағыттаған болатын. Біздің жолымыз ауыл, көше, аулаларды көктей өтіп, Шығыс қазақстандықтардың жүректеріне жол тартты. Біз алыс ауылдарда тұратын тұрғындардың жадын шарлай жүріп, тарихқа, ескерткіштерге, музыка мен аңыз әпсаналарға қанық болды.
Алтайдың тарихы жер үшін талмай күрес жүргізген майдандар тарихына толы. Алтайдағы таудың жасыл кілемдей жайылымдары, топ-тұнық тау өзендері көшпенділер өмірінің өзегі болған. Осы жер жәннаты үшін жанталас жоңғарлардың ширек ғасыр бойы Орталық Азияға жүргізген күресі барысында шиленсе түсті. Қазақ жоңғар кезеңі Ағажай Алтайдың тарихында трагедияға толы қан жоса ізін қалдырды. Бұл көшпенділер тарихында зерттеушілердің тарапынан әр қырынан үңіле зерделеудің талап ететін тарих парақтарының бірі болса керек. Осы кезең сондай-ақ аңыз апсаналар, сырлы әуендер сынды құнды мәдени мұраларды және саяси жүйелер ауысып жатса да тасқа жазылғандай өзгермейтін Алтай картасындағы жер су атауларын қалдырды. Тау, су, қыраттар мен сай-саланың атаулары тарихпен тығыз өріліп, халық санасында жатталып қалған. Осындай қызықты бір тарихи оқиға Зайсан қаласы маңындағы Қорғантөбе атауына байланысты. Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданының тарихи өлкетану мұражайының ғылыми қызметкері Фемистокл Жүніс бізге Қорғантөбені көрсетті. Өлкетанушының пікірі бойынша, бұл жерде қарауыл қарайтын жоңғар бекінісі болған. Мына жерде Қорғантөбе деп аталады. Себебі мына жерде мен үлкен бір белгісіз қорған жатыр. Аңыз бойынша Мырсананыкі деп айтып жүр. Қалғаныңызда ал бірақ жақында Семейден, Алматыдан кеп Үржар жақты ма, мына өзіміздің Ақсуат жақтардан тағы да осы дәл осы сияқты қорым екеуінің өлшемі де бірдей, конструкциясы да бірдей. Ол қорғанда Мырсананың қорғаны деп көрсетіпті. Сонымен қатар ертеректе шыққан бір қолжазу бар біздің мұражай қорында Зайсанда. Онда Мырсананың салған қорғанның 2 метрге дейін шығып жатқан қорғанның валы да бар. Ол деп Ақжар жақты көрсетеді. Ақжардың поселкесін сыртын көрсетеді. Сонда осының іші қайсы Мырсананың екені әзір белгісіз. Бірақ мына жерді қазған кезде, шүріп салған кезде керамиканың сынықтары түрлі заттар табылады. Оның кейін 4 мұнараның орны белгілі тұр. Оның кейін мына шығыс жағынан кіретін қақпаның орны көрініп тұр. Айнала қазылған су болды ма екен, жоқ болмаса қазған ор болған ба, мына келген шабуылды тоқтататын ор болған екен. Оның кейін қорғанның мына сыртында ана жерден көрініп тұр. Онда да тағы бір биік үйінді бар салған. Ол не үшін салынған, әлде қарауыл несіне тағы, ода белгісіз. Мұны алдағы уақытта зерттеу керек міне. Жоңғарлар Орталық Азияның тауы мен жазығын мекендеген. Бейнесі халық санасындағы аңыздарда қарғысқа ұшыраған қанішер хас жауынгер болған. Еуразияның саяси тарихының сахнасынан ізім ғайым жоғалған бұл халықтың ізі әлі де болса сайрап жатыр. Жоңғарлар толассыз шапқыншылығы барысында қан мен махаббат арқылы аманат алмаса отырып, бекітілген достықтарының негізінде өмір сахнасына көптеген қазақтың ірі тұлғаларын алып келгенін көреміз. Жабыл жарылға батыр осы күнде әрбір газетке де шығады, ойбай, 4 жарылға бопты деп, 6 жарылға бопты деп. Ал енді біздің бұ жақта 1 жарылғаптан басқа жарылғапты білмейді. Ол біздің бабамыз жарылғап батыр. Бұрын Совет өкіметі уағында жазушылар Жұлдыз деген журнал шығарған. Сол Жұлдыз журналында Қазақстанның 250 жылдығы деген мақаламен шықтыма Қабанбай батырдың Кенесары наузырайлардың әңгімелері шыққан. Ал енді сол біздің бабамыз сол кезде Қабанбайдың тұсында шыққан адам. Бір кезде оның жасыратыны жоқ, қазір дос боп отырғаны болмаса, сана сезім оянғаннан кейін қырғыз менен қазақ та жауласқан. Қырғыз келіп Алатау тартып алған. Алатау тартып алғаннан кейін Қабанбай батыр бұл қырғызды Алатаудан қуалау керек, қол жинау керек дегенде Алтайда тас қайнатып жатқан Жарылғап батырды шақырады. Сен моңғол менен басшы болып барып осы қырғызды Қырғыздан Алатауды азат етесің деп.
Сонда Жарылғап батыр мың қол менен Алатауға барып қырғызбен соғысқан. Қырғызбен соғысып, жаздай соғысып, Алатауды азат етіп, енді күзге айланғанда әгі жиналған шеріктер семьялы емес пе бәрі? Біздің семьямыз бар, енді қайтайық дегенен жоқ, жер бекісін, шегара бекісін дегенге болмастан шегінің жартысы, шерігінің қолының жартысы қайтып кетеді. Қайтып енді содан қырғыз естиді, ойбай Жарылғап батыр жарты қолымен ғана қалыпты, қайтадан жаулап аламыз деп. Содан қайта келіп соғысып, енді аз қолменен өзі жаздай соғысқан адам қайтеді. Содан қырғыз жеңген екен қазақты. Сонда мұздың үстінде Жарылғап батыр қамауға алынып, қалың қолда. Астында Күлсарат деген аты бар екен дейді. Сол найзалап қырғызда сөйткенде, о кезде қазақ аңқау емес пе? Сонда өзінің шерігінің біреу айтады дейді ғой артында тұрып. Жарылғаптың жауырынан аққан қан ана аттың жаясынды жуғанда. Ой, ой, шіркін. Саратқа қызыл қанның жарасы ғой деп айтады дейді. Мұны есіріктік қой баяғы, ер көңілдік пе кім біледі. Содан көп шерік қырылып қазақтан Жарылғап батыр сол жерде қалады сүйегі. Сонда енді қалған амандары бар емес пе, аман қалғандары. Содан ауылға қайтады, ауылға қайтқаннан кейін сонда Жарылғап айтады. Жарылғапта 7 жыл болады, әгі інісі Есенбайда 8 жыл болады. Сол 7 жылының біреуі Атамбайдан кейінгі Атымтай деген екен, Атымтайым зерек еді. Мені қайтсе тауып алады, менің сүйегімді мына далаға тастамай алып кетсін дегеннен кейін сол келесі жылында нар түйеменен қанша шерікпен барып, әкесінің сүйегін сірі теріге салып жинап, содан әгі нарменен алып кеп, мына осы мені таудың бөктері Атымтай деген тұма бар, әгі Атымтай деген баласының аты, сөз жерді қыстайтын адам. Сол Атымтайға кеп қойған екен. Көрем десеңдер жолда, мына әгі Бекболаттың пермесіне басыңдар, сөз жерде көп таспейт жатыр сонда. Міне барағым. Бұл аңыз халық санасында сақталған көптеген батырлық эпостардың бірі. Шығыс Қазақстанда Көкжарлы Көкжал барақ, Мырзаш батыр, Танаш батыр туралы аңыздарда көп айтылады. Жоңғар хандығын түбегейлі жойған соң, бос қалған жерлерге кезінде олардан ығысып кеткен қазақ тайпалары қайта қоныстана бастаған. Қазақтар тек өздері от жағып, ошақ құрған жерлеріне ғана емес, сондай-ақ Жоңғария мен Шығыс Түркістанға да ішкерлі ене қоныс тікті. Орта жүз қазақтарының Шығыс Қазақстанды қоныстануы жайында Зайсан қаласының өлкетанушысы Қалибек Алтынбаев баяндады. Найманның өте үлкен ұры. Найман енді, Найман анау неден бастады, өзі анау Алматыдан бері қарай анау өге Ілияс Жансүгіровтің ауылы бар ғой, Ақсу ауданы. Ағды мен Ақсу Маршабады ағасын дейді. Осыдан басып сол жақтағы наймандар Матай дегендер. Ана Матай келеді, Матай деген Садыр рулары мекен деген, оның Қарагей, Қарагей осы жерде бар. Сосын Төртуыл. Төртуыл енді бір тарай Қытайға өтіп кеткен. Анау бұл Төртуыл бытырып кеткен рулар жалпы. Енді мен білгенде қазір мына Күрішімнің түгел Қарагей найман рулары. Бұл төрт Төлегетай дейді. Айтайық, найман, найманның Төлегетай, Төлегетайдан Қытай, Қытайдың жаңа төртеуі тарап тұр ғой. Жаңа Қарагей, Садыр, Матай Төртуыл тарап тұр. Ал енді осылардың мысалында біз енді мен Төртуылымын найманның. Ал мына жаңағы Ұлан ауданы дейміз, Өскеменнің мына жағындағы, олар сарыжомарттар. Найманына төрт төлеп ана Ұлан деген аудан бар ғой. Ұлан ауданы, Өскеменнің бер жағында Ұлан деген аудандар бар. Осы аудандардың барына сарыжомарттар. Сарыжомарттар, Терістаңбал деген рулар. Бірақ мына найман үлкен ғой бұл.
Көксөк дөрі немелер. Ана балталы, бағаналы, терстанбалы, саржымар түп кетеді. Оның бәрін мына төртеуіне кірмейді жаңағы, мен айтып отырғанға. Енді жаңағы мына жаңағы Күршім ауданы. Балшынармен бері қарай. Жаңа қатон деді қой. Қатонның ар жағындағылар қаратайлар. Олардың наймандар. Оларды қара керейін тары. Жаңа бүкіл қатон қарағайды билеп тұрған қаратайлар. Осы қаратайыңыз бар. Сон мына жаңа Қожамбет дейді. Жар болды дейді. Көк жарлы дейді. Мынаның барлығы тол наймандар ру тараған. Енді төрт ұла келейік. Енді мынаның бәрі қара керейлер. Жаңағы мына жақ тол қара керей өзі осы қарормынды қайсын қара керейлер. Ана үшеуімен салса қара керей өте көп. Қабынбайдың елі ғой енді ерасылдың елі. Ал енді төрт ұл. Төрт ұл мұның ішіндегі екі кісі төрт ұл. Төрт ұлдан төрт бала тарайды. Айда төртіден жапа, жападан дөңсі, дөңсіден сары, сарыдан сығай деп кетеді өздері. Осы жеке-жеке боп келеді таған жағы. Сосын төмен келгеннен кейін бұлар төртке бөлінеді. Шығыс Қазақстанда жүргізілген экспедиция барысында біз көптеген өлкелердің өз тарихы, ондағы жергілікті қоғам мен жер тарихында қатталып қалғанына куә болдық. Аудандар тарихи өлкенің аңыз әңгімелерінде әпсаналарында жатыр. Оларды қарапайым ауыл адамдары, жергілікті зиялылар, ақындар мен жыраулар тамсана жырлайды. Сондағы Марияның айтқан сөзі. Баяндаулар кәсіби тарихшылардың назарынан сырт қалып жататыны белгілі. Өйткені онда ғылыми деп танылатын мемлекеттік мұрағаттар дереккөздеріне сүйенетін сілтемелер өте аз кездеседі. Нақты деректер мен оқиғаларды зерттеу барысында бұған да келісуге болар. Алайда ауылдар мен аудандар тарихы бұл еліміздің тіпті континенттің үлкен тарихының қалтарыста қалған кішкентай бөліктерінің жанды дауысы. Қағазға Мариям ата жазылса айша қор болып. Осындай тік пікірлер мен селқостықты сиырып тастайтын болсақ, ең дұрысы жергілікті тарихты зерттеу, ел тарихын зерделей бастасаң, көз алдыңа өткенге сіңіп жоғалған символдар, тұлғалар, оқиғалар, әдеттер мен ғұрыптар санада сайрап, көз алдыңда тізбек құрып тұра қалады. Жергілікті қоғам тарихы әдебиетке зәру. Жергілікті басылымдар аудан үшін маңызды дара оқиғалар мен олардың қайталанбас символикасын ақпараттар кеңістігіне жеткізуде үлкен қызмет атқаратын әрдайым ескеруіміз керек. Облысымыздың ең әдемі жерлерінің бірі Қатонқарағайға шеккен сапарымыз тек оның керемет ландшафтын, жабайы аң-құстарын көруімізге ғана емес, ел арасындағы әр тілде ақтарылған тамаша тарихқа қанығуымызға да үлкен әсерін тигізді. Олар көшпенділер мен жер өңдеушілері, саудагерлер мен қолөнершілер, аңшылар мен емшілер хақында болмақ. Оларды жартас бетіндегі ежелгі адамдардың қолынан шыққан көне суреттер, еліктердің, оларды аулаушы аңшылардың бейнесі бар петроглифтер толықтырып тұрғандай. Қатонқарағай тарихы орман тоғай, шөбішігін жайылымдарға бай. Бұл өлкенің аспаны көпке куә болған. Қым қуат қақтығыстар мен берекелі еңбектің, басы байлықтың таулы еркіндікке қарай қашқан азаттықтардың куәгері. Ауылын қарашоқы бөктерінде, қарағайлы қалың ағаш шеттерінде, күн нұрымен шуақ шашы, аққайың бір шығатар көктемінде. Биік тау қарашоқы күнгей беттей, жатыр ғой жайлы малы беттей. Тұбу бәс күн бұл өңіргі, отырмын ғой жырлауға тілім жетпей. Биік тау қарашоқы жеке дара, балғара ғайлы санырсын өзіп бана. Сұлылығы табиғаттың көз тартады, қарашоқы деп жырлаймын өзім ғана. Мынау қарашоқы тауы жырлап тұрған. Қарашоқы дедің? Қарашоқы. Бұлай жағалайық. Бұрын байлар өшірді бұғымар алыстаған ғой. Орыс байлары. Бел ауысып, орытке деген, плотник деген
сондай күшті байлар болған. Бұлар бұғының үйізін сол заманда Қытайға саудалап, табар әкеп, бас-бастайын дүкен ұстап, осы мағайда олар қазақтар жалшысы болған, егін еккен мынау дәлеме ғана жерге. Рош еккен, арпа еккен, сүл еккен, су тирмен салған, мына жерге қарағайдан үй салған, қарағайдан шіркеу салған, дүрілдеп тұрған орыс байлары, сонда қарашоқы байлары деп атаған осы қарашоқы тауы міне, басып алыңыздар. Жеке дара жеке тұрған сұлу тау. Мына жағы теріскей, ана жерден ана ішіне қайтып тұр міне, жалғарағай ана үстінде балғарағай, қарақаты, таң қурайы, бәрі ішінде өзегі талмайды, бәрін жейді. Ағай, сол кездегі қазақтардың арасында саудагерлер болды ма? Саудагерлер болды, орыстардың бағанағы бұғының мүйізін мына Сарбөңке дейді Қытай жеріне дейін түйемен артып апарып саудалап әкеп тұрған. Орыстың саудасын жүргізген қазақтар. Қазақтардың да байлары болған, үлкен-үлкен мал ұстаған, жылқы ұстаған. Олар жағаласып жүрген, бірақ олар қазақтар болғанда мынанда үй салып ауылда неткен жоқ баяғы. Қай жерге келді қыстауға сүйрі қыстап жүрген күн, киіз үйменен қыстап жүрген. Солай болған. Оны енді біз, мен енді 30 жыл туылдым, енді менің әкем шешем бердің қайтыс болды. Оның үлкен әкелері, үлкен адамдардың былай ауыз тарих айтқан сөз бар құлағымда қалған ғой. XVIII ғасыр Ағажай Алтайдың тарихындағы айтулы кезең. Бұл өлке әрқашан көшпенділердің құтты мекені болған. Бұнда баға жетпес байлық бар. Өзендер мен көлдер, таулы, көкорай мен жайылымдар, кен байлықтары, керемет флора мен фауна. Алтайдың осындай құтты мекенінде осы айтулы ғасырда жаңа шекаралар пайда бола бастады. Оны орыстың әскери қазақтарының бекіністері императорлық тау-кен өндірістері шиырлай бастады. Дәл осы жерде екінші отаны ретінде орыстың ескі ғұрып өкілдері раскольниктер тапты. 17-ші ғасырда шіркеу реформасының және мемлекеттік жүйе қанауының тегеуріне ұшыраған ескі ғұрып өкілдері өздерінің құтты мекеніне айналдырды. Екі ғасырдан кейін Ақсуды өз көздерімен көрген жиһангерлер Павел Мельников, Печерский мен Вячеслав Шишков өз кітаптарында былайша тамсана жазып кеткен. Егер бақыт саған туғаннан берілетін болса деп жазады өзінің әңгімелерін бірінде Шишков. Ақсуды өз көзіңмен көруің керек. Жерінің түгін тартсаң майы шығады. Жауыны жып жылы, күні нұрын төккен. Егіні дөңгілік жыл пісіп жетілетіндей. Екпе-ақ өсетін алмасы, қарбызы, жүзімі қандай. Ал көк майсасы жайқалған шалғынында ұшы қиырсыз мал жайылып жатады. Ал да емдене бер. Алтайдың мемлекеттік тау-кен орындарынан қашқан орыстың ескі ғұрып өкілдері мен шаруалары Бұқтырма өзенінің алқабындағы тау шатқалдарға қоныстанған болатын. Осы жерде Алтайдың жаңа марал өсірушілері, омарташылары мен жер өңдеушілері туралы аңыздар туа бастады. Орыстың жер су атауларына байланысты аңыздар көптеген ауылдардың Печи, Коробиха, Черновая, Язевое, Красный Яр сынды атауларының пайда болуы туралы ақпараттарға бай. Бұл аңыздар орыстың ескі ғұрыптық және шаруалар мәдениетінің символдарына толы. Олар діни персоналиялар, ертегі кейіпкерлері, ғұрыптық культтер. Ескі ғұрып өкілдерінің аңызы бойынша кеңес үкіметін орнатқан жылдары Катон ауылында большевиктер шіркеуді талқандаған. Осы шіркеудің алтарының астында священниктердің жеті ұрпағы жерленген екен. Аңыз бойынша шіркеуді талқандауға қатысқан адамдардың қолдары сынып, тағы да басқа жарақаттар алған екен. Ә,
Как хотела меня мать за Михаила дать, моего Михаила, вся деревня хаяла, моего Михаила, вся деревня хаяла. Вот киржаки, они жили обособленно. Когда мы сюда приехали, с Усть-Тизовой, это 7 километров, у нас еще жили бабушки, которые не общались. Если у них кто-то попросил воды, они давали кружку, и потом эту посуду они ее выкидывали, они ее не оставляли дома. Вот у нас, представьте, это в 72-м году мы еще вот этих вот людей таких застали. Но они... Это из-за чего? В связи с тем, что это чужие. Это чужие, это не свои. И когда приходили люди, они их за порог почти не пускали. Вот. Отдельная посуда была для таких гостей. И когда, значит, гости уходили, если когда они за дверные ручки брались, их потом эти ручки вытирали. Вот. Они обособлены. Вот. И старались они, как, если, значит, это семья киржаков, значит, они общаются только между собой. В этой глиняной посуде очень долго хранится молоко. Но тогда сепаратора уже не было. Как делали? Делали глиняную посуду вот с такими вот отверстиями. Значит, получалось, простокваша выливалась, а сметана потом оставалась. Вот это вот маслобойка. В ней взбивали масло. И она была настоящая. Ее взбивали, я думаю, так, чтобы к чаю, к обеду, было свежее масло. У нас-то они же большие. Вот. И большие тоже были. Но я думаю, что вот это вот сделали, что именно к обеду, чтобы было свежее масло. Делали, значит, посуду деревянную из пихты. Но дома строили не так, как при совхозе мы говорим, а именно еще подбирали такое дерево, чтобы оно высохло, чтобы там не было никаких жучков, оно сушилось, и дома, вот они до сих пор у киржаков, они сохранились, потому что они очень прочные, там не заводился ни грибок, ни какой-нибудь там жук, короед. Из бересты очень много было, у нас здесь был ветеран войны, вот он делал хорошую посуду именно из бересты, из дерева, и вот вы видите самопряха, ступы. Вот в этой, вот сеяли муку, сеяница. Вот. Вот такая она. Вот в этой ступе, да-да-да, мы в ней муку, эту пшеницу, да-да-да, для получения муки. Но вот эта вот посуда, у нас такая даже была, у нас в доме была вот такая вот посуда, называется корыце сечка. В ней можно рубить мясо, у нас вот сечка есть, я вам покажу. И здесь можно рубить овощи, мясо, и получалось намного вкуснее. Черему стоишь над рекой. Орыс общиналарының Алтайдағы қоныстануы тек еркін өмір аңсаушылардың прагматикалық мақсаттары мен шаруашылық жүргізу сипаттарымен ғана сәйкес емес екендігін айттық. Сондай-ақ Алтай олардың руханилыққа бастар жолы, қасиетті Ақсу мен Шамбаларға бастар қақпасы болған. Алтайды қасиетті мекен ретінде тану, онда православиені, символиканың пайда болуын қарастыратын аспекті де біз үшін аса қызғылықты. Алтай өздерінің көне христиандық тамыры бар орыс мәдениетінің ажырамас бөлігіне айналды. Қазір адамдар өз тамырларына оралу мақсаттарын өз тұрмыс-тіршіліктерінде қолданылатын символикалар арқылы береді. Иконалар, жерлеу крестері, ғұрыптық символдар мен кейіпкерлер орыс мәдениетінің қазіргі форматтарында қайта жандана бастады. Зырян ауданының Тұрғысын ауылында біз халық шебері Олег Якубовичпен жүздестік. Ағаш шебері, талантты мүсінші Дени
мифологиялық символдарды суреттеу бойынша жұмыс істейді. Символикалардың сипаты мифологиялық қаһармандардың пайда болуын түйсінуінде жаңа ақпараттар мен білім жинақтауында игі әсер етеді. Осылайша дәстүр жалғастығын табуда осылай кезінде атеизм тамырына балта шапқан қасиетті ілім қайта жанданды. Бывают заказы приходят, чтобы не просто так что-то вот как на острове Пасхи сделать или что, например, на базу отдыха там на берегу поставить или что-то, а именно вот как на Алтае когда-то вот шаманские вот эти обереги, что-то такие вот столбы, именно чтобы под старину все это было. Ну, в последнее время в основном приезжие с России вот, приезжают, хотя и у них этих вещей много, но почему-то они пытаются здесь вот заказать, да, непосредственно в Казахстане. Жалпы қоғамдық ғылыми және тарихи мәдени білім Сібір мен Қазақ жүздерін отарлаудан, яғни Қазан төңкерісіне дейінгі кезеңнен басталады. Ресей мен Еуропаның империялық академиялық айналымына Алтайдың тау сілемдері тереңдей енді. Бүгінгі таңда Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің сирек қорында тарихи кітаптар, карталар, журналдар, фотоальбомдар тобының 17-ші ғасырдан 20-ші ғасыр аралығын қамтитын таптырмас басылымдары бар. Сирек кітаптар қоры 1968 жылы Өскемен педагогикалық институтының қабырғасына тарих ғылымдарының докторы, профессор Николай Владимирович Алексенконың талабы бойынша институт ректоры Уәлиев Жұмаш Кәрімұлының және сол кезде кітапхана директоры Людмила Алексеевна Пакинаның қолдауымен ашылған болатын. Коллекция құрамына императорлық орыс географиялық қоғамының еңбектері мен есептері, орыс және шетел саяхатшылары Пржевальский, Свенгедин, Риттердің еңбектері бар. Алтай, Монголия, Тибет, Түркістан, Қиыр Шығыс пен Сібір географиялық сипаттары туралы еңбектердің үлкен бір бөлігі жеке басылымдар мен мерзімдік баспасөз беттерінде, яғни Азиатский вестник, Сибирский вестник, Вопросы колонизациясында басылымдарда жарияланған. Қазақтардың жерді пайдалануы және қоныстанушы шаруашылықты зерттеу, сондай-ақ тұрғындар санағы сынды материалдар тарихи зерттеулер үшін таптырмас материалдар. Сирек басылымдар Алтайдың мәдени мұрасының ажырамас бөлігі. Заманауи ғылым мен шексіз дереккөздің қордың таптырмас мирасы. Бұл қор көптеген мемлекеттерде қат, зәру. Көптеген шетел ғалымдары бұнда деректер мен салалық ғылымдарды зерттеу үшін алыстан арнайы ат арытып келеді. Қордың сақтаушысы электронды каталогтардың қорын жасау үшін қажымай талмай еңбек етеді. Коллекция базасының негізінде бірнеше анықтамалық библиографиялық нұсқаулықтардың сериясы, ғылыми мақалалар мен диссертациялар мен монографиялар жарық көріп үлгерді. Дала экспедициялар барысында жүргізілген жұмыстар саяхат барысында алған әсерлеріміз мен толғаныстарымызды одан әрі зерделеуге бастады. Алтай туралы ғылыми көзқарастар қазір біз үшін өтер тар және шектелген кеңістікте қалғандай көріне бастады. Кітаптарда көбінесе біз Алтай әдемі айшықты көрініс, тарих және басқа да ғылымдар саласы үшін көбінесе тым тырыс жатқан жеке бір шектеулі аймақ ретінде елестейді. Гуманитарлық ғалымдардың көптеген салалары оның бұқараның рөлінсіз ұжымдық санадан тыс жатқан дүние ретінде қарастырады. Тек мифология ғылымдар мәйегі ретінде Алтайға жан бітіріп, оны адамзат рухы мен тіршілігінің асқақ тұлғасы ретінде сомдайды. Алтай аймақтық этникалық кешендер мен санадағы стереотиптер образының жиынтығы іспетті. Көптеген көріністер музыка мен дәстүрлі ғұрыптар біздің фильмімізден көрініс тапты. Бұл сана қойнауындағы мәдениет ол түйсіктің түбінде жатса да адамдардың мінез құлқына ерекше көрініп тұрады. 20-шы ғасырдың мәдениеттанушысы Юрий Лотманның сөзімен айтсақ, мәдениет деген жады, сондықтан да ол тарихпен байланысты. Әрқашанда адамның қоғам мен адамзаттың ұжданы мен интеллектуалды рухани өмірімен өздіксіз байланысты дамиды. Мәдениет өздіксіз шығармашылық үрдіс. Оны бір ғана суреттен көрсетуге болмайды. Онда адам жадысы ұдайы қозғалыста болады. Бұл фильм сіздер үшін Алтай халықтарының ұжымдық жадысының ашылмаған көкжиектерін көтеріп, мәдениеттің
дәстүр мен заманауилықтың өздіксіз жалғастығын көрсетті деп үміттенеміз.